Selametsiz mi kurmuştu studenti? Sizin nazarınızda ısınmadım. Zip sana cımısın. Ben NATO'u. Elektrik jabıkları, men elektrik jarığının tasımaldağı, montajdağı, takırıbı. Elektromaşinaların, kabildirin, ötkizgüçlerinin және басқа құрылғалардың құрымдарының оқшаулы кедергесін регламенттік көмегімен өлшеу. Электр жабдықтау кафедрасының оқытушы, техника ғалымдарының магистрі Бадисенов ғалым Нұржанұлы орындалды. Жұмыстың мақсаты көшірмелі мегометр көмегімен электр жабдығының оқшаулау кедергісін өлшеу бойынша практикалық дағдыларды алыңыз. Жалпы мәліметтер. Электр қондырғыларының қауіпсіз және ақаусыз жұмысын қамтамасыз ету үшін оқшаулау кедергісі мәндері рұқсат етілген. Мәнін төмендеуі үшін электромашиналарының орындарының кабель өзектерінің оқшаулау кедергісін мәнін мезгіл қадағалап отыру қажет. Электромашиналардың кабель өзектерінің орындарының тұрақты оқшаулау кедергісін өлшеу 100 кернеу тудыратын тұрақты ток генераторының қол жеткізеді. Тұрақты оқшаулау кедергісі оқшаулау жағдайының негізгі индикаторы болып табылады. Ол оқшаулау кедергісінің өлшеу электр жабдықтары мен электр кезектерінің барлық түрлеріне арналған сынақтардың ажырамалас бөлігі болып табылады. Негометрдің көрсеткіштеріне оқшаулау бетіндегі ағып жатқан тоқтар әсер етпеу үшін әсіре ылғалды ауа райында өлшеулер жүргізген кезде мегометр өлшенген объектімен мегаометрдің қосшалы арқылы қосылады. Осындай өлшеу схемасын оқшаулау беті бойындағы ағып жатқан тоқтар радиометрдің орамасын танылып өтіп жерге бақытылады. Оқшаулау сезімділік температураға өте тәуелді. Оқшаулау кедергісін тез төмен етес оқшаулау температурасын өлшеу керек. Төмен температурада ылғалдың тұрақсыз күйіне байланысты өлшеу нәтижелері оқшаулаудың шынайы сипаттамаларын көрсетпейді. Әдетте оқшаулаудың ылғалдағы электромашиналары мен трансформаторлардың гигроскопиялық оқшаулауын кептіру қажеттілігі туралы мәселені шешу үшін анықталады. Абсорбция коэффициенті бойынша ылғалдылықты анықтау кернеуді қолданғаннан кейін әртүрлі аралықта алынған негометр көрсеткіштерін салыстыруға негізделген. Бұл құрғақ және дамқыл оқшаулаудың сіңіру қабілеттілігі зарядтың әрі түрлі ұзақтығымен түсіндіріледі. Абсорбция коэффициентінің мәні оқшаулаудың температурасына қатты байланысты. Сондықтан салыстыру үшін өлшенген немесе сол температураға дейін төмендетілген мендерді қолдану керек. Сіңіру коэффициенті 10. Төмен немес температурды өлшінеді. Мегометрді қолданар алдындай әдетте оны бақылау шкаласы бойынша өткізу керек. Ол шкаладағы көрсеткіштерді ашық және қысқа тұтылған сымдармен тексеруден тұрады. Бірінші жағдай көрсеткі мегометр шкаласының шексіздік белгісінде, екіншісінде мегометр шкаласының нөлінде болу керек. Терминалдар арасындағы сигналдардың ластануы жоғары кедергілерді өлшеу кезінде қосымша қателіктерге әкелуі мүмкін. Жиынтықтарын жұмысқа арналған тапсырма. Асинхронды қозғалтқыш сатырдың фазалық орындарын энергия
X6 körek kimdirge kabelin jine ABC fazalara arasında sandayak ABC fazalara men elektr jakındıktarının yerge tosulgan bölge arasındagı jaktygy tendenginin okşalo kedergesini ölçünüz. Экинчи, алынган өлчөө мәлүмөттөрүн биринчи кестеге ийин кезиңиз. Үчүнчү, электр козгалтышынын орамдарынын окшалоонун сынуу өлчөмү жана сынуу коэффициентин эсептеңиз. Мына негометрде кошуу схемасы. Окшалоо кедергеси жана агып кетүү тогу графиги карсы. Жумуштун мазмуну. Жумуштун максатын жана мегаметрдин көмөгүмен окшалоо кедергесин өлчөө адиси белгилеңиз. Ар өлчөө үчүн берилген формуланы колдонуп сынуу кабилетин эсептеңиз. Бакалоо суроолору. Негизги максаты жана анын жумуш иштөө принципи. Экинчи, курулганы жумушка дайындоо жана анын жумушка жарамдылыгын текшерүү. Үчүнчү, окшалоонун ылгалдуу дарежесин кандай адистерге сүйүнүп отуруп аныктоого болот. Төртүнчү, мегаметрдин термини. Бешинчи, мегаметр менен жумуш жасоо кезинде каалыпсыздык чараларын. Назарларыңызга рахмат.